Шымкенттіктер жылу үшін 942 миллион тенге төлемеген, оның 779 миллионы биылғы берешек болса, 162 миллион тенге 2017 жылдан бері келе жатқан ғарыз. Берешегінен құтылуға асықпайтындардың басым бөлігі Әл-Фараби ауданының тұрғындары екен. Әл-Фараби ауданы 363 миллион 94 мың 411 тенге, Абай ауданы 73 миллион 863 мың 2 тенге, Еңбекші ауданы 72 миллион 508 мың 744 тенге, Қаратау ауданы 252 миллион 534 мың 935 тенге, Тұран ауданы 180 миллион 170 мың 541 тенге. Тұрғындардың берешегіне қарамастан биыл жылыту маусымының уақыты ұзарды. Атап айтқанда 20 қазанда берілген жылу 1 сәуірде сөндіріледі деп көзделіп отыр. Ал жоспары бойынша 3-ші мегаполисте 2023-2024 жылғы тұтыну мерзімі 136 күнді құрау керек. Алайда ауа райының күрт өзгеруіне қарай 164 күнге созылған. Норма бойынша 6 ноябрьден басталады. Сөйтіп 22 наурызда аяқталу керек. Ну, оған қарамай қаланың өкіміне қарасты біз 2023-2024 жылы маусымын 20 қазаннан бастағанбыз. Сонда күн райы енді қарасаңыз, күндіз жылып кетеді, түнде салқын болып кетеді, жауын шашын болады, тем более анау этаж үйлер тесіліп кетеді. Соның салдарынан 1 апрельге дейін созған болатынбыз. 1 апрельде аяқталады. Мамандар көрші Тараз қаласында жылыту маусымы 162 күнге, ал Кентауда 156 күнге созылатынын айтады. Соған байланысты, олар келер жылдары мерзімді өзгертуге ұсыныс беріпті. Ал тұрғындар қарызын өтеу бойынша сот орындаушыларымен жұмыс жүргізіп, қаражат өндіріліп жатқан көрінеді. Десе де қалада бір ғана тұрғын үйдің берешегі 7 миллионнан асқан. Сондықтан мамандар азаматтардың төлем қабілетіне қарай өсімпұлды алып тастауға мүмкіндік беретінін жеткізді. Әсел Мәлік, Райымбек Әмзе, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.